сәлеметсіздер ме сіздермен қазір мына үшбұрыштардың теңдік белгісіне байланысты мына есептерді шығаратын боламыз олай болса бірінші мына берілген суреттен ә, берілген ақпараттарымызды жазып шығайық ә, бц қабырғасы яғни мына б кесіндісі келесі д кесіндісіне тең екенін көріп тұрмыз ал енді мына бұрыштар да бір біріне тең екендігін білдіреді яғни бұрыш с бұ, бұл тең бұрыш а бұ, екен ал енді келесі бір назар аударатынымыз мына а Б деген бұл қандай болып тұр ортақ ортақ қабырға болып тұр демек үшбұрыштар теңдігінің бірінші белгісі бойынша яғни қандай да бір үшбұрыштың екі қабырғасы және оның арасындағы бұрышы келесі үшбұрыштың екі қабырғасы арасындағы бұрышына тең болса онда ол екі үшбұрыш тең дегеніміз яғни бұл үшбұрыштар теңдігінің бірінші белгісі екен сонда үшбұрыш а Б, Ц, бұл тең үшбұрыш а б д екен қай белгі бойынша бірінші белгі бойынша ал енді келесі екінші есебіміз олай болса екінші есебімізді жазайық мына тұрған Үш бұрыш м бұрыш мнк так бұрыш мнк мен бұрыш мкп мкп екеуінің қандай қабырғасы ортақ екен екеуінің мк қабырғасы ортақ осылай жазып қабырғасы ортақ ал енді келесі бұдан көріп тұрғанымыздай әмен бұл тең к екен ал енді келесі мына н деген бұрышымыз міне н м бұрышы бұл тең бұрыш м екен сонымен көріп отырғандарыңыздай мк қабырғасы ортақ мн мен к тең және арасындағы бұрыштары да тең екен сонда екі қабырға және арасындағы бұрыш бойынша бұл екі үшбұрыш тең болса онда келесі мына МНК н бұл тең үш мк п екен қай белгі бойынша бірінші белгі бойынша деп былай жазып қоямыз ал келесі мына тұрған үшінші есеп үшінші есепті шығару үшін ең бірінші мына бұрышқа назар аударайық бұны мен альфа десем онда бұл да альфаға тең себебі бұл екеуі вертикаль бұрыштар екен сонымен үш мына бұрыш r o s ол тең бұрыш p o t келесі р o қабырғасы бұл o t қабырғасына тең екен ал келесі s o ол o p ға тең екен сонымен көріп отырғандарыңызда екі қабырға арасындағы бұрыш бойынша тең болса онда үш р о с бұл тең үш п о т қай белгі бойынша үш үшбұрыштар теңдігінің бірінші белгісі бойынша бұл екі үш бұрыш бір біріне тең болады екен ал енді келесі төртінші есеп мына бұрышын мен альфа деп белгілесем онда бұл да альфа бұрышына тең яғни бұл екеуі вертикаль бұрыштар болып саналады келесі F, E, O, бұл тең міне F, E, -O, бұл тең M, N, O бұрышына тең екен M, N, O бұрышына тең келесі E, O, тең O, N. E, O, тең O, N. ал енді мына екі вертикаль бұрыштары да бір біріне тең соны жазып қояйық міне е O, F бұл тең M, O, N бұрышына демек бір қабырғасы және оған іргелес жатқан екі бұрышы бойынша тең болса онда мына е о, ф үш ф келесі келесісі бұл м о н үш бұрышына екінші белгі бойынша тең болады екен ал келесі бесінші есеп бесінші есеп бұл да тура осы есебімізге ұқсас екен яғни бұл екі бұрышын мен альфа деп белгілеп қояйын себебі бұлар вертикаль бұрыштар сонымен көріп отырғандарыңыздай к Q, M бұрышы бұл F бұрышына тең екен MPF P, F бұрышына тең келесі бұрыш q M, K бұл тең бұрыш F, M, P бұрышына тең екен міне q K бұрышы F, M, P бұрышына тең Келесі тағы бір назар аударып қарасаңыздар q M бұл тең м яғни үшбұрыштар теңдігінің екінші белгісі бойынша яғни бір қабырға оған іргелес жатқан екі бұрыш бойынша тең екен онда бұдан көріп отырғанымыздай q үшбұрышы бұл үшбұрыш MFP ға тең екен яғни екінші белгі бойынша бұл екі үшбұрыш бір біріне тең болады екен ал енді келесі алтыншы есеп Ә, бұл алтыншы есептен біз ең бірінші мына а о, деген үшбұрышқа назар аударайық үшбұрыш а о, көріп отырғандарыңыздай бұл қандай екен тең бүйірлі екен яғни тең бүйірлі деген сөз міне табандағы бұрыштары бір біріне тең демек онда бұлардың қабырғалары да тең деген сөз бүйір қабырғалары ә, енді бірақ біз қазір осы тең бүйірлі екендігін әлі білмеуіміз мүмкін ғой мысалы кейбір сыныптарда жетінші сыныпта бастаған кезде біз теңбеулі үшбұрышты әлі өтпейміз осы үшбұрыштардың теңдігін өтіпр өтіп біткеннен кейін ғана өтетін едік қой сондықтан бұл жерден біз қазір басқаша дәлелдейік бұл жерден көріп отырғандарыңыздай мына бұрышқа назар аударайық үшбұрыш а үшбұрышы мен а ц осы екі үшбұрышқа назар аударайық сонымен ац бұл қандай екен ортақ ал енді келесі бұрыш б бұ, бұл тең бұрыш міне б ц бұрышы бұл д ац бұрышына тең екен д а бұрышына тең Келесі б а бұрышы міне бұрыш б яғни біз қай үш үшбұрышты қарастырып жатырмыз мына а б ц деген қарастырып жатырмыз ғой сонда б а бұрышы бұл д ц бұрышына тең екен. Бұ, бұрышы, бұрыш, бұ, бұрышы бұ, бұрышы, екен сонымен осы жазған үш мәліметті пайдаланатын болсақ онда мына екі үшбұрыш бір біріне тең екендігі шығады яғни үшбұрыш а бц бұл үшбұрыш адц ға тең екендігі шығады яғни а ц деген қабырғамыз ортақ болса онда оған іргелес жатқан екі бұрышы иә міне мына бұрышымыз бен мына бұрышы қандай екен сәйкесінше мына бұрыш пен мына бұрышқа тең демек онда бұл екінші белгі бойынша а бц үшбұрышы мен а үшбұрыштары тең екен демек онда бұл екі үшбұрыш тең болатын болса онда мына бұрышымыз қандай болады деген сөз бұны біз альфа деп белгілесек онда бұл да альфаға тең онда сәйкесінше дц қабырғасы бұл а қабырғасының ұзындығына тең себебі абц үшбұрышы мен адц үшбұрышы екеуі қандай тең ғой енді осыдан көріп отырғанымыздай бұл жерден мына а б о бұл тең о дц екен бұл жерде де қайындай белгі бойынша екінші белгі бойынша бір біріне тең болады екен сонымен міне мына алты есебімізді аяқтадық үшбұрыштардың бірінші және үшбұрыштардың теңдігінің бірінші және екінші белгілеріне байланысты есептерді шығаруды аяқтадық